Гумар Карашпен достық таңғылының ғиылысында бірнеше жол көлік оқиғасының тіркелуі үлкен кептеліске себеп болды. Бірінші оқиға осы тұста Нива Шевроле мен Лада Калиновта көлігінің түйісуімен орын алды. Мәжеден машина шығып қат, мен проспектімен келатырым. Бұлан жеде машина шығып тұрда, менің алдымнан соғып тұр ғой. Менің алдымнан соғып тұр. А енді мына Волга дейтін сосын келіп тұр ғой, 5-10 минут болды қазір келіп соққанына. Бұл басқа бір пешеходты түйіп тұр ғой, бір әйел, адам, қызымен. Көліктерін нөпірі артып, қозғалыс қиындаған шақта осы жолдың бойында екінші жол көлік апаты тіркелді. 9 жасар кішкентай қыз бен әйел адамды Волга көлігі қағып кеткен. Пешеходта өтіп бара жатқанда машина қатты тиді кәдімгідей. Шығып кеттік почти құрсын. Қай жеріңіз алып тұр? Аяғым мына жамбасып тек қана алып тұрған. Қиылыста ұзақ тұруға шыдамаған қоғамдық көліктер қарсы бағытқа шығып жүріп, апатты жағдай туғызды. Мен машина тұрдым арзан мәкенде, артынан келатырмын, мен көрмей қалдым машинаның тастасынан деп. Тек шығып үлгердім, олар да келіп үлгерді, сол торымыз басқанша сол солай болды. Оқиға орнына жедел жеткен жедел жәрдем көлігі жарақат алғандарға медициналық көмек көрсетіп, артынша ауруханаға жеткізді. Жеңіл автокөлік екі жаяу жүргіншіні қағып кетті. Біреуі 1978 жылғы әйел адам, екіншісі 2009 жылғы қыз бала. Екеуі де қазіргі таңда қалалық көпбейінді ауруханаға жеткізілген. Екеуін де алдын ала диагноз бойынша жабық баспен мидың жарақат алған. Жергілікті полиция қызметі жолдағы келеңсіздікті дереу ретке келтіріп, соғылған көліктер мен жабылған жолдағы қозғалыс көп ұзамай қайтадан жанданды. Эльмира Рахмешева, Нұрлан Қонашев, Александр Грабрев, ТДК 42 телеарнасы.